Түркістан облысында мектеп тапшылығы мәселесі өткір болып тұр. Дәлірек айтқанда 127 нысан күрделі жөндеуді қажет етеді, ал кейбірі апаттық жағдайда тұр. Аймақта жаңа мектептер салынып жатыр. Дегенмен халық санының артуына байланысты балаларды білім ошағымен қамту оңай болмай тұр. Жалпы Түркістан облысына қанша мектеп жетпейді, қаншасы салынып жатыр? Тілшіміз анықтап көрді. Бұл жақында ғана пайдалануға берілген Келес ауданы Ошақты елді мекенінде орналасқан Абай атындағы жалпы орта мектебінің 300 орындық қосымша ғимараты. Жалпы бұл мектептің өзі өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған. Ол кезде бала саны аз болатын. Қазір мыңнан аса оқушы білім алады. Сондықтан қосымша ғимарат қажет болды. Симағандары көш ауылға қатынап оқыды. Бұған дейін біздің немерелеріміз 10-15 шақырымға ұзаққа баратындығымыз. Жаңа өзіміздің көлігіміз жоқ, жеке бары бар, жоғы жоқ. Тасымалдайтын, олар келгенше біз ойланып отыратынбыз. Балдарымыз қалай барып, қалай келеді деп. Мына енді өзіміздің қазір ауылымызда ашылды. Осыған өте қуаныштымыз. Қазір мектеп тапшылығы басшылардың ғана емес, өңір халқының да басты мәселесіне айналды. Облыста жылына 20-дан астам мектеп пайдалануға берілсе де, халық санының өсуінен сұраныс сейілер емес. 2 200 000-ға жуық халқы бар өңірдегі 1032 мектепте 520 000 оқушы білім алады. Ал 1409 балабақшада 160 000-ға жуық бала тәрбиеленуде. Жыл сайын мектепті 30 000 түлек бітірсе, білім ұясының табалдырығын 50 000 бүлдіршін аттайды. Кейбір сарапшылар мұндай қарқынмен өңірдегі мектеп мәселесін шешу мүмкін емес дейді. Ал өңір басшысы не дейді? Биылдың өзінде 20 мектептің құрылысын жүргізіп жатырмыз. Оның 4-5-еуіне бізде республикадан министрлік қолдап көмектесіп отыр. 4-5-еуін біз өзіміз жергілікті бюджеттен беріп отырмыз. Және де 9 мектепті қазақ халқына қорынан біз 100% қамтамасыз етеміз. Сол сияқты біз бұл жұмысты тоқтатпаймыз. Ары қарай да жұмыс істей береміз. Жауаптылар өңірдегі мектеп тапшылығын шешу үшін алдағы 3 жылда 96 мектеп салуды жоспарлап отырғандарын айтады. Оның 63-ші жайлы мектеп. Биыл соның 29-ның іргетасы қаланды. Ал мемлекеттік бюджет есебінен 33 мектептің құрылысы басталды. Бүгінгі дейін соның 16-сы тапсырылды. Қалғаны жаңа жылға дейін беріледі деп күтілуде. Осы арқылы өңірдегі апатты 4 мектеп бар бізде. Соның мәселесін шешуді көздейміз. Сондай-ақ үш ауысымға өткен бізде 5 мектеп бар. Алдағы 3 жылдың көлемінде осы мектептерді соғу арқылы түбегейлі шешуді көздеп отырмыз. Бұдан бөлек бізге мына жеке инвесторлар да мектеп мәселесін шешуге атсалысып отыр. Биылғы жылдың көлемінің өзінде 30-дан астам жекеменшік мектептерді ашып отырмыз. Жалпы облыста жекеменшік мектептердің саны 120-дан асты. 3 жылдың көлемінде аталған проблемаларды біржақты шешудің нақты жоспарын іске асыратын боламыз. Министрліктің мәліметі бойынша өңірдегі 127 білім ошағы күрделі жөндеуді қажет етеді. Ал кейбір саманнан салынып, ыңғайластырылған және апатты мектептерді қайта салу керек. Оған 60 миллиард теңге қажет. Оқу ағарту министрі Қани Бейсенбаев бұл түйткілді жергілікті билікпен бірлесіп шешетінін жеткізді. Міндетті түрде қайтадан салуымыз керек. Ал енді 40-50 жылға дейін жөндеу көрмеген мектептерді шұғыл жаңадан жөндей отырып, оларды бүгінгі заманауи кабинеттермен жабдықтауды қолға алуды жоспарлап отырмыз. Бұл әрине бір күнде немесе бір жылда атқарылатын шаруа емес, оны 26-шы жылға дейін жоспарлап отырмыз. Мемлекет басшысы өз жолдауында үкімет пен әкімдерге мектеп тапшылығын жойып, оқушылардың алаңсыз білім алуына жағдай жасау жүктеледі. Биыл өңірдегі бюджет шығыстары есебінен балаларды қорғау мен әлеуметтік қолдауға 12 миллиард теңге бөлінді. Қауіпсіз мектеп жобасына 5-9 миллиард теңге қаралды. Нәтижесінде мыңнан аса мектепке 8 000-дай камера орнатылып, жедел басқару орталығына қосылды. 938 білім беру мекемесі дабыл батырмасымен қамтылды. Ең бастысы 573 мектеп лицензияланған күзет қызметіне өтті. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезе, Түркістан облысы.